Сіз өткен сұхбатыңызда жарты жыл бұрын айттыңыз, басты назар енді біздің елде ғылым технологиялардың дамуына бөліну керек деп. Соған жауап ретінде Қасковид шықты мысалы. Қазақстанда мынау ковидқа байланысты қазір біздің мүмкіншілігіміз бар. Кәдімгі медицина фармацевтикалық қап жасау керек. Тек қана өзімізде шығармай, көршілерді де сол дәріменен қамтамасыз ететін. Қазір мына искусственный интеллект деген бірінші орынға шығып отыр. Сол үшін мен қазір келісіп, Алматыда искусственный интеллект деген университет ашуды қолға алып жатырмын. Ол болады. Оның деңгейі мынау Назарбаев университет сияқты болады. Бізге сол керек. Екінші мәселе біздің ауыл шаруашылығымыз. Ауыл шаруашылығымыздың үлкен болашағы бар. Бізде әлі істелмеген жұмыс көп. Ауыл шаруашылығын өндіріп, өңдеп, оны шетелге шығарып сатып, мемлекетке үлкен қаржы табуға болады. Сондықтан жастарға айтатын бірінші қоятын мақсат ол білім. Қазір білім ғылымның заманы. Жастар соған қарай ұмтылу керек. Ең жақсы білім алып шығу керек. Жалпы барлығы университет бітіруде емес, ол болмайды. Дүние жүзінде университет бітіргендердің көлемі 10%-ға да жетпейді. Басқа мамандықтар бар. Қандай мамандық алса да, сол мамандықтың түбіне жетіп, соның үлкен маманы болсын. Екіншіден жастарға мынау заманда денсаулық керек. Спортпен шұғылдану керек. Денсаулығы болмаса, бақытты болмайсың. Бақытты болудың 90%-ы денсаулықта. Жақсы. Рахмет көп.